Армысыздар қадірменді тыңдармандарым. Әңгімені міндетті түрде соңына дейін тыңдап, лайк басуды ұмытпаңыздар. Жын. Ей жын қауымы, дейді Алла, сендер көп адамды аздырдыңдар. Құранның Әнғам сүресінен. Түн қараңғылығын жамылып, жалбыр шаштылар той жасап жатыр. Адамдарға ұқсамайды. Ергежейлілер елінен келген елшілер сияқты. Бойлары бірақ тұтам. Өздерінше ән айтып, би билеп, той көрген қыздыра түскен. Ортадағы отты айнала серкедей секен қағып, секіріп жүр. Мәз-мәйрам. Қойша маңырап, қозыдай жамырап, ду-ду, гу-гу етеді. Үсті бастарын түк басқан қыз кейпіндегі екі албасты Болатбекті қос қапталдай құшақтап алған. Сиырша жаланып, кенеше жабыса түседі. Ол стылып шықпақ боп, алға қарай ұмсынса, желке тұсында қыдиып тұрған қарақшы иығынан басып, тырп еткізер емес. Бір кезде қол-аяғы сәл босап, орнынан көтеріле бергені сол еді, жапалақтай жарбан қаққан бадырақ көз біреуі барып, даусымен аузы басын қисайта баж ете қалды. А-а-а! Болатбек өз даусынан өзі шошып оянды. Бастырылып қалған сияқты, өне бойы дел-сал. Терезеден шашырай төгілген күн сәулесі денесін қыздырып, терлеп тепшіп жатыр екен. Оң жағына қарай аунап түсіп, ет бетінен жатты да, есіне әлдене түскендей, басын оқыс көтеріп алып, жаймен орнынан тұрды. Керіле созыла жүріп, жуынып шайынып алды да, жападан жалғыз сопиып отырып, шайын ішіп, жатын бөлмеге қайта кірді. Теледидарды қосып, жиналмаған төсегіне қисая берген сол еді, қоңырау шылдыр ете түсті. Еріне басып барып есікті ашты. Еркін досы екен. Тойға баратындай сықиып киініп алыпты. Екі езуі екі құлағында. Амансың ба, бауырым? Деді ол табалдырықтан аттай бере. Қал жағдайың қалай? Жаман емес. Дайынсың ба? Дайынмын ғой, бірақ, деді Болатбек көмілжіңкіреп. Не бірақ? Бармай-ақ қойсақ қайтеді. Досым-ау, бұл маған емес, саған керек қой. Сақалың сапсиып, 45-ке келгенше сұр бойдақ боп. Жадап жүдеп жүрсің мұнау. Жалғыздық Құдайға ғана жарасады. Барып жолыңды аштырып алсаңшы. Білмеймін, біртүрлі жүрексініп тұрғанын. Жүрексінетін несі бар? Молда деген аты болмаса, ол да өзіміз сияқты қазақтың қара баласы. Жасы бізден де кіші, өзі бір сондай қарапайым, елпілдек жігіт. Сауд Арабиясынан оқып келіпті. 4-5 талапкер барған екен, тылсым күштің құпиясын тек осы жігіт ғана меңгеріп қайтыпты. Айтсам сенбейсің ғой, кереметін барған соң өз көзіңмен көресің. Жүр енді, ерте күнді кеш қылмай. Не істесем екен, а? Қабырғасымен кеңескендей ойлана терезе жаққа көз салды. Не істесем екені нес? Барамыз. Кеше өзің ғой, барып қайтайық деген. Әйтпесе, бүгін. Көп сөзді қой, жүр жинал, жаныңды алады дейсің бе, қайта жолыңды ашып береді, деді еркін, бастырмалап. Жарайды, болмады ғой. Жалпы осы емші, молда, бақсы балгер дегендерге сенбеушем. Мүмкін. Не мүмкін? Мүмкін сенікі де дұрыс шығар. Әрине дұрыс. Мен саған жаманшылық ойлайды дейсің бе? Білем ғой, кеттік онда. Екеуі қайыра тіл қатыспастан сыртқа шықты. Дала қапырық. Күн ми айналып жүрге түсердей шыжып тұр. Еркін жол жиегіндегі талдардың көлеңкесінде тұрған көлігін оталдырып, орнынан қозғала берді. Алдыңғы жаққа қонжиған Болатбек, Талғардағы орталық мешіттің имамы дедің бе? Деді бәрін алдын ала біліп алғысы келгендей. Үзілген сөзді қайта жалғап. Иә, Талғардың орталық мешітінің имамы. Жақсы танисың ба? Иә, жақсы таныспын. Өзің білесің, ана бір жылы Сәкен досымыз да қатты ауырды ғой. Сонда оны да апарғам. Алғашында ол да сен сияқты бармаймын, сенбеймін деп әлек салып еді. Артынан қатты разы болды ғой. Әлі-ақ сен де рахмет айтасың. Шыныңды айтшы, Сәкеннің бойында жын болғаны рас па? Рас болғанда қандай? Сен әлі сенбей жүрсің бе не? Сенгім келсе де біртүрлі сенімсіз сияқты. Жын адамның қай жерінде болады екен? Мен оны қайдан білейін? Білгің келсе барған соң молдадан анықтап сұрап аларсың.
Сәкеннің бойында жын болғаны рас, біреу емес тағы. Үйірлі жын иектеп алыпты. Бақандай бесеу. Төртеуі алғашқы күні-ақ шығып кетті. Олардың да басшысы болады екен ғой. Мықты болған соң басшы болады да. Сол содыр молдамен 3 күн тайталасып әрең шықты. Сәкен содан бері бойым да ойым да жеңілдеп қалды деп қуанып жүр ғой. Ауруы да тас тыйылды. Шын ба? Мен саған қашан өтірік айтып ем? Міне, жол үстінде келе жатырмын ғой. Өтірік айтсам оңбай қалайын. Тіпті Алланың атымен айтайын, шын сөзім. Олар адамның денесіне қалай кіріп алады екен? Дәл білмеймін. Имамның айтуынша, адам қатты еснегенде, қатты құмарланғанда, немесе қатты ашуланғанда аузынан кіріп кетеді екен. Көбінесе лас орындарды, жаман жерлерді жағалап, күл-қоқыстарды айналсоқтап жүреді дейді. Көрдің бе өзі? Нені? Жынды? Жоқ. Көрдім деп өтірік айта алмаймын. Көзге көрінбесе де адамдармен қабаттаса, қапталдаса өмір сүретін көрінеді. Кәдімгі өзіміз сияқты өздерінше ғұмыр кешеді дейді. Кейбіреулері адамдармен бірге үйде тіршілік етсе, кейбіреулері өздерінше үй-жай салып, отбасын құрып, ұрпақ өрбітіп елсіз мекендерде, тау аңғарларда, үңгірлерде тұрады екен. Алла, оларды адамдардан да бұрын оттан жаратыпты. Тіпті оны айтасың, кейбір діни кітаптарда жындар мен адамдардың қосылып балалы болғандары туралы да айтылады. Керек десең, кезінде адамдар Аллаға қалай сиынса, жындарға да солай бас ұратын болған. Олардың кесірлерімен бірге қайырымдылары да болады дейді ғой. Біздің ауылда Құйқабай есімді молда болған. Сол кісі бір күні кешқұрым көк дөненімен желе жортып келе жатса, артына шайтан мінгесіп алып түспей қойыпты. Әбден ыза болған ақсақал оны ағашқа байлап қойып сабапты. Содан сары сапалақ жалынып, жаппайып, кешірім сұрап, әрең құтылған екен. Бұл оқиға ауылдан ауылға аңыз боп тарап кеткен еді. Ол кезде біз баламыз. Онша сене де мән бере де қойған жоқпыз. Кейін ойлап қарасам, сол шын ба деймін. Өйткені ол кісі атағы елге жайылған үлкен молда болатын. Қойшей, қайдағын айтпай. Бәлі, жын шайтандар туралы Құранда да көп айтылады ғой. Адамдар сияқты екі аяғымен жүретін, құстар секілді әуелеп ұшатын, тіпті жылан, ит кейпінде көрінетін жындар да болады екен. Сәкеннің қолтығының астындағы күлбілтеленіп тұрған жараны өзіңде көрдің емес пе? Иә, жараның ортасы тесік, маңайы ағараңдап ісіп тұрған еді ғой. Жындар сол жерден шығыпты. Оны молда дұға оқып отырғанда өзі айтты. Жындар қолтығынан шығады деп. Сәкеннің өзі сезді ме екен? Жоқ, сезбейді-ау. Өйткені ұйықтатып тастайды. Ұйықтатып тастайды? Болатбектің өңі қашып, түсі бұзылып кетті. Иә, ұйықтатып тастайды. Неге? Білмеймін. Әйтеуір молда Құран оқи бастағанда жыны бар адам ұйықтап қалады да, жыны шыққан соң өзінен өзі оянып кетеді. Кейбір жындар өз еріктерімен шығып кетеді де, кейбіреулерін молда шықпасына қоймай зорлап шығарады. Қазақта жынын алған бақсыдай деген сөз бар емес пе? Сол шамасы тегін айтылмаған-ау. Сонда адам ұйықтап жатқанда қыбырсыз жата бере ме? Молданың айтуынша әркімде әртүрлі болады екен. Сәкен тыпыршып шыдай алмай жатты. Әрең ұстап отырдық. Бірақ оянғаннан кейін сұрасақ, ештеңе сезген жоқпын дейді. Қызық екен, деді Болатбек басын шайқап. Сонда ұйықтатып тастап не істейді? Құран сүрелерінен дұғалар оқи отырып, адам бойындағы жындармен адамша сөйлеседі. Даусын көтере айғайлап, зіркілдеп, неше түрлі сұрақтар қояды. Ал жындар оған адамша тіл қатып жауап береді. Қалай? Солай. Әй, осы бармай-ақ қойсақ қайтеді? Болатбектің көзі шарасынан шығардай адырайып кетті. Еркін оның үрейлі жүзіне бір қарады да, ішек сілесі қата күліп жіберді. Бармаған нес? Міне, келіп те қалдық. Несіне қорқа бересің? Адамның бәрінде бірде жын бола бермейді. Болса ше? Болса дұға оқып шығарып жібереді. Ештеңесі жоқ. Қайта жеңілдеп қаласың. Еркек емессің бе? Неге сонша қорқасың?
«Міне келдік, Талғардың орталық мешіті осы», деді еркін машинасын мешіттің ауласына қарай бұрып. Адамдар әрлі-берлі сыбырлап жүр. Көбісі сақалдары кеуделеріне түскен жас жігіттер. Ұзын етек көйлек киіп, бастарына орамал таққан қыз-келіншектер де көрінеді. Екеуі алдымен әжетханаға барып дәрет алды да ішке кірді. Молда бүйірдегі Құран оқитын бөлмеде жалғыз отыр екен. Еркінді көре сала орнынан атып тұрып: «О, Ереке, қайдан жүрсіз? Сізді де көретін күн болады екен-ау», деп құшағын жая амандасты. «Қалайсыз? Күйлі қуатты жүріп жатырсыз ба?» Болатбек табалдырықтан аттай бере көздері жыпылық қағаз состиып тұрып қалды. Түрі бозарып, қабағы түсіңкі тартқан молдаға мөлие қарап қалды. «Сәлеметсіз бе?» деді тіл күрмеліңкіреп. «Амансыз ба? Келіңіз отырыңыз», деді молда сыпайылық танытып. Еркін едендегі кілемнің үстіне молдас құра жайғаса беріп: «Дәке, хәл жағдайларыңыз жақсы ма? Мал жандарыңыз аман ба?» деп суыртпақтап сөз бастады. «Аллаға шүкір», деді молда қысқа қайырып. «Дәке, мына жігіт менің институтта бірге оқып, қара нанды бөліп жеген досым еді. Сізден несін жасырайын, бағы бір ашылмай қойды. Кейінгі кездері сайтан суға да көбірек үйірсек боп кетті. Осы жігіттің жолын ашып берсеңіз», деді еркін бірден іске көшіп. Молда аз кем ойлана, үн-түнсіз отырып қалды да бір кезде сабырмен сөз бастады. «Егер Алла пендесіне бір тауқымет жасса, оны өзінен басқа ешкім жеңілдете алмайды. Бәрі де бір Алланың қолында. Қалаған адамына патшалық береді, қаласа одан қайтып алады. Ықыласы түскенге үйіп төгіп байлық береді, қырына алғанды қор етіп қояды. Оның құдіреті бәріне толық жетеді. Бар етем десе де, жоқ етем десе де, алам десе де, берем десе де, бір Алла біледі. Бәрі де бір Алладан. Алланың рахымы мол, адамды пәле-жаладан сақтайтын да, қайғы-қасіреттен құтқаратын да бір Алла. Адамға шипа беріп ем дарытатын да бір Алла. Адамның қолында тұрған ештеңе жоқ, бәрі де бір Алланың жазуымен болады. Біз жай ғана себепкерміз», деді ғибадат айта келіп, Болатбекке көз салды. «Қане бауырым, не мазалайды? Енді былай үйреншікті нәрселер ғой», деді мұрнынан міңгірлеп. «Басымның сақинасы бар, кейде тіпті тұра алмай жатып қалам. Ұйқым да дұрыс емес, көрер таңды көзімен атыратын күндерде болады. Ал көзім ілініп кетсе болды, неше түрлі қорқынышты түстер көрем. Содан күндіз ұйқы боп мазам қашып, өң мен түстің арасында жүргенде әрі-сәрі күй кешемін. Жасыратыны жоқ, кейде осындайлардан әбден мез болып, жыным келіп ішіп қоям». «Жыным келіп дейсің бе? Өзіңде жын бар екенін қайдан білесің?» деді молда тосын сұрақ қойып. «Қайдағы жын?» деді көз бақырайып. «Өзің емес пе жыным келіп ішіп қоям деп тұрған? Бұл бір қазақтың ежелден келе жатқан сыралғы сөз емес пе?» «Жоқ, бұл жайдан жай айтыла салған сөз емес. Сенде бар екен. Маған қарашы», деді молда оған оттай жанарын тура қадап. «Өзіңді өзің ұстай алмай, өзіңе өзің есеп бере алмай қалатын кездерің бола ма?» «Болады. Кейде өзімнің ісімнің дұрыс емес екенін біліп тұрып, әдейі солай істеймін. Неге? Өзімді білмеймін. Әне көрдің бе? Бұл сенің емес, сендегі жынның ісі. Шайтанның шалығы шалды ма, жын қақты ма деген сөздерді естіп пе едің?» «Әрине». Ендеше маған тура қарап, жыбырламай тыныш отыр. Молда оның қарсы алдына жүрелей отырды да: «Әузу биллахи минеш шайтанир ражим, бисмиллахир рахманир рахим» деп Құран оқи бастады. Даусы сондай әуезді, құлаққа жағымды естіледі. Мақам ырғағы да жүрекке жылы тиеді. Ара-арасында мойнын созып, басын қақшита, суф деп жыландай ысылдап, Болатбектің бетіне түшкіріп қояды. Сүт пісірімде уақыт өткен кезде тізесі онсыз да дірілдеп отырған Болатбек кескен теректе шалқасынан құлап түсті. Аузы ақ көбіктеніп, жан тапсырған адамдай қимылсыз қалды. Осы сәтті күтіп отырғандай молда қызылға түскен қырандай қомданып үстіне төне түсті. Оң қолмен оның маңдайына қапсыра ұстап, Құран оқуын жалғастыра берді. Бір кезде оқыс тоқтай қалды. «Әй малғұн, сөйле жаның барында.
әйтпесе жаныңды жаһаннамға жіберемін. Қанша мықты болсаң да Құраннан күшті емессің, деді даусын көтеріп. Сөйле малғұн, сөйле дедім ғой. Молда сөйлеген сайын сұстанып сұрланып барады. Қас-қабағы түйіліп, түндей түнеріп алған. Шоқтай жанған отты жанары жай, оғындай жалын атып, ызғар шашады. Осы сәт болар-болмас естілер-естілмес күрсінген дыбыс білініп, «Не қыл дейсіз?» деген күбір естілді. Еркін жалт қарап еді, ұйықтап қалған досының аузы ояу адамша жыбыр еткендей болды. Денесі ісіне бастаған сияқты. Жел кеулегендей көк көйлегі үрленген шар тәрізді тырсия томпайып барады. Бір мезет Болатбектің екі иығы селкілдеп, денесі оңды-солды қимылдай бастады. Тап бір билеп жатқан сияқты. Жаны тозақ отына күйдіріліп жатқандай, ах, ух деп қинала айғайлап қояды. Сөйле малғұн, деді молза зіркілдеп. Не айтайын, даусы жер астынан шығып жатқандай қырқыр етіп қырылдайды. Қайдан келдің? Қара түнектен күшпен күшене сөйлейді. Атың кім? Сәма. Мұсылмансың ба, кәпірсің ба? Мұсылманмын. Реңің қандай? Қара. Әй малғұн, кімді алдағың келеді? Кәпірсің ғой. Мұсылман жынның реңі сары болмай ма? Деді молда долданып. Енді өтірік айтсаң өлтіріп жіберем. Жын үнсіз қалды. Молда даусын мейлінше көтере Құран оқи бастады. Бір кезде ыңырси ышқынған дауысты естілді де, кешіріңіз, енді өтірік айтпаймын деген жылаңқы дауыс құлаққа шалынды. Әппәлем, иманға келдің бе? Келмей қайда барасың? Деді молда сәл жымиып. Ұрғашы жынсың ба, еркек жынсың ба? Қатынбыз. Құдды Болатбек сөйлеп жатқандай. Аузы жыбыр-жыбыр етеді. Бірақ дауыс ауыздан емес, көмекейдің ар жағынан шығатын сияқты. Анық емес, талып-талып естіледі. Әр сөзді сағызша созып түсініксіздеу айтады. Сөйлеген сайын кеуде тұсы бүлк-бүлк етіп бүлкілдеп қояды. Қатынбыз дейсің бе? Иә, қатынбыз. Нешеусіңдер? Екеуміз. Ол неге сөйлемейді? Бұл өзі көпсемейл сөйлемейді. Қорқақ, тілі байланып қалған сияқты. Өй, сұры құрсын, сұры құрғырдың. Бұл жігіттің бойына не мақсатпен кірдіңдер? Жақсы көреміз. Бағын байлап жүрген сендер екенсіңдер ғой. Иә, қатты қызғанамыз. Құдай-ау, кімнен? Қыздардан. Неге? Екеуміз де өлердей ғашықпыз. Әй, бұл жігіттің үйленіп, үйлі баранды болуы керек қой. Бізді бұған некемізді қиып, заңды түрде қосқан. Біз бұның некелі әйелдеріміз. Кім қосты? Олар. Оларың кім? Өзіміздің ағайындар. Адамдар нелерің бар ей? Өздерің сияқты жындар жетпей қалды ма? Жақсы көріп қалған соң қиын екен. Қызғаныштан ақ өлетін болдық. Қыздарға жолап кетсе болды, көзін байлап азғыра бастаймыз. Өзімізше дұғамызды оқып, содан өзі-ақ кездескен қызына көңілі толмай, бірақ күнде айнып шыға келеді. Қысқасы дәм-тұзы жараспай кетеді. Сөйтіп өзімізше меншіктеп алғанбыз бұл жігітті. Кейде тіпті бір-бірімізден қызғанып, қырық пышақ боп қаламыз. Бұл жігіттің адам сияқты түтін түтетіп, бала сүйіп, ұрбақ өрбіту керек қой. Өзіміз-ақ тән ләззатына батырып, құмарын қандырып, бала туып береміз. Тәйт әрі, тарт тіліңді. Екінші рет бұндай сөз айтсаң, желкеңді жетеңнен қиямын, Антұрған. Біз, болды жетер, қысқарт сөзді, одан да, кәне шығыңдар бұл жігіттің бойынан. Неге үндемейсіңдер? Шығыңдар дедім. Өз еріктерімен шығып кеттіңдер, кәне. Әйтпесе жақсылық күтпеңдер, деді молда, аюдай ақырып. Не шыққыларың келмей ме? Онда өздерің біліңдер, оңбай қаласыңдар ғой малғұндар. Өз обалдарың өздеріне, көздеріңе көк шүбілін үймелетем. Шыққанда қайда барамыз? Меккеге барыңдар. Неге? Ол жақта мұсылмандар көп. Ислам дінін қабылдап мұсылман боласыңдар. Мұсылмандыққа тез бейімделесіңдер. Меккеде неміз бар? Бұнда бәрі жақсы. Не керектің бәрі бар. Бізге бұл жігіттің денесінде өмір сүрген ұнайды. Біздің осында тұра бергіміз келеді. Сылқ-сылқ етіп, сайқалдана сықылықтайды. Күлкісі сондай жағымсыз құлаққа түрпідей тиеді. Көп сөзді қойып шығыңдар.
Адамның денесі жындар мекен дейтін мекен емес. Сендерге денеде тұрақтауға болмайды. Егер шықпасаңдар, өлтірем, аямаймын. Шығамыз, шықпай қайда барамыз? Шықпас бұрын ислам дінін қабылдап, мұсылман боласыңдар. Ұқтыңдар ма? Мен сендерге соңғы мүмкіндік беремін. Тыңдаңдар. Біз одан қорқамыз. Кімнен? Одан. Ол не бұйырса, біз соны істейміз. Әй, ол күшті ме, Алла күшті ме? Ол. Сендер кәпірсіңдер. Біліске қызмет етесіңдер. Адамдарды азғырып, теріс жолға саласыңдар. Сайтандық пен сайқалдыққа жол ашып, күнәға белшелеріңнен батасыңдар. Бұл үшін кейін Алланың алдына барғанда есеп бересіңдер. Алланың қаһарына ұшырайсыңдар. Алланың құдіреті бәрінен күшті. Одан да ақылға келіп, мұсылмандық жолды таңдаңдар. Аллаға құлшылық етіңдер. Молданың жүзі кәрленіп, тағы да дауыстап Құран оқи бастады. Ой, ауырып кетті, оқымаңызшы, айтқаныңызды екетпейміз деген жалынышты үн шықты. Бәлем, қалай екен? Ислам дінін қабылдап мұсылман боласыңдар ма? Қабылдаймыз сіз үшін. Мен бар жоғы Алланың құлы ғанамын. Алла үшін қабылда. Айтқаныңызға құлдық. Бұдан былай сенің есімің зарлы қыз, ал ана күндесіңдікі үндемес күл болады, жарай ма? Зарлы қыз, үндемес күл. Я, тап солай. Ұмытпай жаттап алыңдар. Жақсы. Зарлы қыз, ау. Таң тамаша болып таңдай қағып отырған еркін-еріксіз езу тартып күліп жіберді. Молдаға бір, Болатбекке бір көз салып, қайта-қайта басын шайқап қояды. Енді шығыңдар. Молда бұйыра сөйледі. Қайда шығамыз? Қалай шығамыз? Қалай кірсеңдер, солай шығыңдар. Қалай кіріп едіңдер? Аузынан. Ендеше аузынан шығыңдар. Қалай кіргенімізді ұмытып қалыппыз, қалай шығарымызды білмей тұрмыз. Ендеше естеріңе түсірейін. Қаншықтар. Дауыстап Құран оқи бастады да, тағы да ыңырси ышқынған дауыс естілді. Шығамыз. Молда тоқтала қалды да, даусын барынша көтеріп. Шығыңдар тезірек, ассалаумағалейкум деңдер де шығыңдар, деді, зірк-зірк етіп. Бұдан былай адам баласын мазалаушы болмаңдар. Ассалаумағалейкум. Сол сәтте молда өзінің әр қимылын қарауылша міз бақпай бағып отырған еркінге қарап. Қазір шығады, шығуға жиналып жатыр. Аузынан шығады, деді жайбарақат кейіпте. Жындар шығып кеткен кезде мына қасқаң да оянады. Еркін көріп қалармын ба деген оймен Болатбектің аузына қадала қарай қалды. Ол өзі ештеңе сезбейтін сияқты, пыс-пыс етіп пысылдап ұйықтап жатыр. Алғашқыдай емес, қыбыр-жыбырсыз тыныштала қалған. Әне шығып барады, деді молда, бірақ оның көзіне ештеңе көріне қоймады. Тек досының ах деп ауыр күрсініп, аузын кере ашқанын ғана байқап қалды. Ой Аллай, деді еркін таңдаған кейіп танытып. Осыны біреу айтса сенбесем, Құдайдың құдіреті-ай. Ол осы сөздерді айтып үлгермей жатып Болатбек көзін ашып алды. Не қалғып кеткен бе? Деді орнынан сылбыр көтеріліп. Жан-жағына жаутаңдай қарап қояды. Не болған түсіне алмай тұрғаны ұйқы-тұйқы түрінен ақ байқалып тұр. Екеуі де шығып кетті ме? Деді еркін молдаға қарап. Иә, екеуі де алды-артына қарамай зытты ғой. Қайтып кіріп алмай ма? Жоқ, өз бастарымен қайғы боп кетеді. Мен оларды әбден қорқытып зәрелерін ұшып жібердім. Енді адам баласына жүй қоймайды. Молда ештеңе болмағандай жаймен басып өз орнына барып отырды. Еркін тағы да бірдеңелерді сұрағысы келіп оқтала берді де, досының көңіліне қарайлап, ол ойынан тез айныды. Тағы бірде келермін, деді өзін-өзі жұбатып. Ал жігітім айта отыр, не сездің? Деді молда Болатбекке қарай мойнын бұрып. Ол ештеңе естімегендей меңірейген қалпында үн-түнсіз тұра берді. Көңіліне көп нәрсе ұялай қалған еркін де оған сынай қарап қояды. Досы еш сасар емес, терең ойдың құшағында мәңгіріп тұрған қалған. О, жігітім, мен саған айтып тұрмын, не сездің? Деді молда сұрағын қайталап. Сонда ғана Болатбек өзіне сөйлеп тұрғанын аңғарып, бойын тез-ақ жиып алды. Не дейсіз? Деді алақтап. Не біліп, не сездің? Ештеңеде көзім ілініп кетті ғой. Онда есіңде болсын, бойыңдағы жындарыңды шығардым. Ендігі өмірің шұғылалы да шуақты болады. Ой рахмет, дей берді Болатбек, сенерін де сенбесін де білмей. Әйтеуір бір жақсылықтың боларын іші сезетіндей күлімсіреп қояды. Дәке, сізге Алла тағалам қуат беріп халықтың құрметіне бөленіп,
Есен-аман жүре беріңіз, деді еркін орнынан көтеріле беріп. Мынау азнаулақ, не ол? Молда оның қолындағы 2000 теңгелікті көріп көзіне жын-шайтан көрінгенде шошып кетті. Қой бауырым, қалтаңа салып қой. Мен бұндай нәрсеге ақша алмаймын. Ем қонсын, шипа болсын. Ақшаларың артылып жатса, жетім-жесірге, қапыр-қасірге беріңдер. Рахмет сізге, Алла разы болсын. Жақсы, жортқанда жолдарың болсын. Екеуі молдамен қоштасып сыртқа шықты. Күн сәулесінің молынан шаша тас төбеге көтерілген. Тыншу. Өп еткен жел жоқ. Досым, шыныңды айтшы, шынымен ештеңе сезбедің бе, деді еркін, былай шыға бере. Шынымен ештеңе сезгем жоқ, деді ол, аңтаң болып. Тіпті не болғанында әлі түсіне алмай келемін. Болатбектің бақытына асыққандай ақ Ауди жолындағы машиналарды басып озып, тақтайдай тас жолмен құйғындай құйғытып келеді. Содан кейін-ақ Болатбектің бағы ашылып, жұлдызы жана бастады. Араға 6 ай салмай жатып, Нәзира есімді әдемі ақ аруды қолына қондырып, шаңырақтың керегесін тіктеп, оғын қадады. Жылға жуық уақыт өтер-өтпесте дүниеге маңдайды торсықтай ұл келді. Үйленгендеріне тура 2 жыл толған күні қызды болды. Қуаныш-қуанышқа ұласты. Қазір күйлі қуатты Алланың берген ырыздығын теріп жеп, ел қатарлы өмір сүріп жатыр. Осымен әңгімеміз аяқталды. Әңгімені соңына дейін тыңдағаныңыз үшін алғысым шексіз. Келесі кездескенше сау болыңыз.